Мереке қарсаңында Қазақстан халық партиясы көп балалы, жалғызбасты бала тәрбиелеп отырған отбасыларға көмек көрсетті. Арнайы шақырылған Аяз Ата мен Ақшақар балаларға қуаныш сыйлап, тәтті дәмділерін ұсынды. Бүгін мұз айдынына қайырымдылық шара ұйымдастырылып жатыр. Және де Айгүл Скуанева ханым. Айгүл ханым бүгін бір қызын алып келген екен бұл шараға. Және де шара сіздерге ұнап жатыр ма? Саламатсыздар ма? Мен Атырау қаласының тұрғынымын, көп балалы анамын, бес баланың анасымын. Енді халық партиясының жетекшісі Дәулетқазиев Ерболат ағайымыз, енді Ерболат мырза дейміз, сол кісі осындай мүмкіндік беріп жатыр партияның атынан осындай мұз айдынына жаңағы балаларымызбен сырғанауға. Өте жақсы, жоғары деңгейде бәрі, балаларымыз мәз, біздерде біраз сергіп қалдық деп айтуға болады. Өте жақсы. Жалпы бұл жерге жиі келесіздер ма? Бұл жерге жиі келмейміз, жылына бір екі рет келеміз. Жақсы. Бірден үйреніп кеттіңіз ба, әлде сізге көмектесті ма? Басында инструкторлар көмектескен, сосын енді қазір орташа деңгейде енді тебе аламыз. Сізді жаңа жылыңызбен құттықтаймыз. Бүгінгі күніңіз қуанышқа шаттыққа толы болсын. Жаңа жыл қарсаңында өткізілетін шарада балғындарға коньки тебуді нұсқаушылар үйретеді. Қазіргі ел баламызды қамтып тұр, сол ел балаларға подарок береміз. Ограничение сол 7 жастан бастап 15 жасқа дейін балдар келеді. Ата-анасымен келіп, ата-анасымен бірге кетеді. Подарокты алып, подарок. Егер бір не болса да балдарға дейін қуаныш сыйлау, сол жаңа жылды аздап почувствовать, жаңа жыл деген соған қуанса болды деп соған мен өте қуаныштымын жыл сайын. Былтыр енді 100 адам қамтық, биыл 50 адам қамтық деп тұрмыз. Бұл балдарға дейін мереке. Бес жыл қатарынан дәстүрлі түрде ұйымдастырылған шарада күні бойы балалар тегін конькимен сырғанай алады. Айгерім Айтмұхамбет, Тілек Қабылғұмаров, жаңалық қызметі.